Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі өздеріңізбен бірге шекарамызды шегендедік. Ал енді шекарадан өтетін тауарларға қатысты қандай өзгерістер бар? Бақылау қалай күшейтіледі? Осы мәселелерді бүгін талқылайтын боламыз. Дархан Молдажан, Еуразиялық экономикалық одағы шеңберінде қосымша құн салығын әкімшілендіру басқармасының басшысы. Дұрыс. Дұрыс қой. Саламатсыз ба, ерлі. Қайырлы кеш. Сандуғаш Төлегенова, табысты бухгалтер клубының негізін қалаушы. Дұрыс? Дұрыс. Тамаша, қош келдіңіздер. Бүгінгі айтылатын негізгі өзгеріс, ол шекарадан өткізілетін тауарларға ілеспе жүк құжаттарын әзірлеудің электрондық нұсқасының іске қосылуы. Солай ғой. Бұрын соңды бұл құжат жүзінде, қағаз жүзінде толтырылып келді. Бұл қандай басымдық береді? Бұл жерде тоқтала кететіні, бұл пилоттық бағдарлама бізде 5 жылдан жоғары қазіргі уақытта пилоттық түрде жүріп келді. Ол халыққа этапты түрде бейімделу үшін. Ал қазіргі уақытта 1 сәуірден бастап, ағымдағы жылдың 2023-тен бастап, біз уже обязательный, то есть міндеттеп қойдық. Міндетті түрде жүк ілеспе құжаттарын рәсімдеуді салық төлеушілерге жүктедік. Бұл барлық салық төлеушілерге қатысты ма? Яғни барлық шекарадан өтетін тауарлардың түрлеріне байланысты ма? Бұл жерде біз былай қарастыруымыз қажет. Біріншіден ол егерде кім бізде жүк тауарларға ілеспе жүк құжаттарын рәсімдеуі қажет. Ол біріншіден ол импорттық және экспорттық операциялармен айналысатын салық төлеушілер Евразия экономикалық одағы шеңберінде және де Евразиялық экономикалық одағы шеңберіне кірмейтін мемлекеттерден экспорттайтын немесе импорттайтын операцияға қатысты салық төлеушілер. Мәселен, бізге тауарлардың басым бөлігі Қытайдан алып келінеді. Қытайдан алып келінеді. Ресей мемлекетінен. Яғни Қытайдан алып келінетін тауарларға да бұл қатысты. Қатысты болады. Және де Қазақстан территориясы аумағында подакцизді дейді, акцизделетін тауарларға территория ішінде алкогольдік ішімдіктер, алкогольдік ішімдіктер, табачный изделия өнімдер территория ішінде де электронды түрде ілеспе жүк құжаттарын рәсімдеу қажет. Қалай жүргізіледі? Жалпы жүкке ілеспе жүк құжаттары электронды түрде электрондық шот фактуралар ақпараттық жүйесінде виртуалды қойма модулінде рәсімделеді. Бірақ бұл жерде бір айта кетерлік жайт, егер де Евразиялық экономикалық одақ территориясынан, то есть мемлекеттерінен әкелінетін болса, жүк, яғни виртуалды модуль қолданылмайды, ескерілмейді. Яғни біз виртуалды қоймаға тауарларды тіркеудің қажеттілігі туындамайды. Және де ең басты бұл қай мемлекеттер? Ресей, Армения, Белоруссия және Қырғызстан мемлекеті. Мұны толтырудың қажеттілігі жоқ демек? Қағаз жүзінде толтырмаймыз, барлығы электрондық түрде. Яғни электрондық түрде. Жоқ, жаңа сіз айттыңыз ғой, виртуалды қоймаға егер осы мемлекеттерден әкелінетін болса, тіркеудің қажеттілігі жоқ дедіңіз ғой. Иә, тіркеудің қажеті жоқ, бірақ бұның барлығы бұл жүк құжаттар электронды түрде рәсімделеді. Бұрын, яғни ол бізде қағаз түрінде рәсімделетін, яғни қағаз түрінде рәсімделіп, оны есепші дейміз, бухгалтерлер өздері рәсімдеп, оны яғни тасымалдаушыға береді, ол тасымалдаушы оны алып барып, шекараға барады, шекарада көрсетеді, оны одан кейін, шекарадан кейін жүргізуші оны соңғы өнім алушыға, конечный грузополучатель дейміз ғой, соған барып табыстайды. Яғни бұл процесс, бизнес процесс, ең басты жүк тасымалдаушыға ауырлық салады. То есть границаға келе тоқтайды, көрсетеді, одан уақыт. А қазіргі уақытта электрондық түрде жасалатын болғандықтан ол өнім берушіден өнім алушыға моменталды тілде электронды түседі. То есть электронды түрде түседі. Яғни жалпы бизнес, то есть толық өнім берушіден өнім алушыға дейін неге байланысты емес, территория байланысты. Қазақстан болсын, басқа мемлекет болсын, ол электронды түрде кетеді, болды. Ол дополнительно, то есть толық қосымша ешкім қағаз түрінде ештеңе толтырмайды. Электронды жіберді, электронды қарады, егер ұнаса қабылдайды, то есть барлық
Ақпарат толық болса қабылдайды, ақпарат толық болмаса қабылдамайды. Кері өнім берушіге жібереді, ол қарайды, дүзетеді. Шекарашылар қарайма мұны? Шекарашылар электрон түрде біз көріп отырамыз. Границаға, шекараға машина келді, біз уже электрон түрде оның бәрін көріп отырамыз. Болды, электронды қарадық, қабылдадық. Егер электронды түрде толтырмаған болса, мысалы, толтырмады, жібермеді, білмейді, мәселен. Бірінші сәуірден бастап, егерде салық төлеушіде міндеттемелік болса, егер ол шекараға келіп рәсімдемесе жүк құжатын, электронды ілеспе жүк құжатын, онда ол салық төлеуші шекарадан асып өте алмайды. Сол жерде ол электронды түрде моменталды рәсімдеу керек, сол рәсімдегеннен кейін ол шекараны өте алады. Ол барлық ақпарат бізде электронды түрде базада болады. Мемлекеттік кірістер комитетінің шекаралық қызметтерінде ол базада бар. Бәрі моментально келді, біз көрдік, қарадық, қандай товар? Яғни бұл салық комитетінің базасында толтырылатын ақпараттар болып тұр ғой, яғни электрондық платформаны сіздер ұсынып отырсыздар, дұрыс қой. Кез келген азамат өзінің жаңағы ЭЦПС арқылы кіріп толтыра алады. Салық төлеушілер бұл мобильді қосымшаны App Store немесе Play Market бағдарламасы арқылы өзіне тегін түрде жүктей алады. Сол жерге... Бұл қандай қосымша? Е-салық па? Жоқ, бұл электрондық шот фактуралар ақпараттық жүйесі. ESSF деп аталады, орысша дейтін болсақ. ESSF платформасында виртуалды қойма жобасы. Виртуалды қойма жобасы. Түсінікті. Жақсы ақпарат айттыңыз. Енді қазір сәуірдің бірінен кейін біраз уақыт өтті, иә? Шекарада кезекке тұрып қалған азаматтар жоқ па? Осыны білмей, уақытында толтырмай деген сияқты. Жаңа сізге алдында айтып кеттім. Біз бұл жобаны осы соңғы 3 жылда пилоттық 3-5 жыл болды уже бұл пилоттың келе жатқанда. Біз бұны этапты түрде басында пилотный жоба болғаннан кейін салық төлеушілерге біз әрдайым көмектесеміз. Оқулар болды, техникалық сабақтар, салық төлеушілермен кездесулер болды, ескертулер болды, памяткалар. Және де біз олармен... Сіздер алдын ала дайындадыңыздар ғой, яғни бұл азаматтарды, иә? Алдын ала ешқандай шара қолданылмады, біз салық төлеушілермен тікелей жұмыс жасадық. Оларды үйреттік, дайындадық, келесі қазіргі уақытта қиындық туындамас үшін. Қиындық жоқ қой қазір шекарада? Қазіргі уақытта осы бүгін 4-5 күн болды. Қазіргі уақытта ешқандай проблемалар дейді ол, сұрақтар туындаған жоқ. Өйткені көбінесе бухгалтерлердің бәрі, есепшілердің бәрі бұл программамен жақсы жұмыс істейді. Қазіргі уақытта ондай особо ешқандай өзгеріс жоқ. Қиындық жоқ. Қиындық жоқ, түсінікті. Енді расында осы жаңаға тауарға ілеспе құжаттардың электронды форматқа өтуі, шекарадағы осы шекарадан өту жылдамдығын күшейтті ма, сол шекарадағы бір қандайда бір болған осыған дейінгі кедергілерді алып тастауға бір өзінің септігін тигізді ма? Иә, әрине, себебі бұрын бұлар қағаз тасымалдаушыда болғандықтан кейін ол жерде көптеген этаптар болды. Ол біріншіден салық төлеушінің есепшісі толтырады, оны жүргізушіге береді, ол жүргізуші границаға барады шекараға, шекарада тұрады, өзінің кезегін күтеді, оны сөз жерде мемлекеттік кірістер орган қызметкерлеріне, шекара қызметкерлеріне, оны табыстайды, ол қарайды, оның бәрі уақыт, ол машинаның тұрып қалуына, және де кейбір обязательство дейді орындау, мысалы, сроктардың тұрмау, уақыттың созылуы, соның бәрі қазір азайды. Және де бізде Евразиялық одақ шеңберінде қазір көптеген жеңілдіктер жасалған, сондықтан кедергісіз өтіп жатыр. Және уақыт азайды. Бұрынғыдай уақыт, мысалға, келет 1-2 сағат, енді жобала 1-2 сағат уақыт дейміз ғой, тоқтайды, барып көрсетеді. Қазір оның бәрін алып тасталды, бәрі электронды түрде өтіп кете береді машина. Түсінікті. Ешқандай проблема жоқ.
Түсінікті, бізде шегараға қатысты негізі проблема көп. Шегараға қатысты, иә? Мысалы, жанар жағармайдың бағасынан өсу туралы ұсыныс көтеріліп атыр. Себебі, қандай шектеу қойса да, шегарадан жаңағы қара нарық арқылы біздің бензин көрші мемлекеттерге өтіп кетіп жатыр екен, министрліктің айтуынша, мысалы, иә? Соған қарап, менде мынандай сұрақ туындайды. Енді сізден сұрағым келіп отыр осы мәселеге қатысты. Сізде сол саланың маманысыз ғой. Сонда біздің шекарамыз, кім көрінгенді өткізе беретін, кез келген жанар жағармайды өткізе салатын бір ашық-шашық алаңқай ма? Ондай емес қой. Неге олар өтіп кетіп жатыр сіздіңше? Өте орынды сұрақ. Осы себепті қазіргі уақытта біз осы тауарларға ілеспе жүк құжатын электронды түрде жасап жатыр. Бұл біріншіден көлеңкелі экономиканы болдырмау. Екіншіден лжетранзит дейді ғой. Яғни жабылған мекемелерге, банкрот мекемелерге немесе адамның қатысы жоқ, жеке тұлғаның қатысы жоқ адамдарға рәсімдеу арқылы бізде шекараны өтіп жатырды бұған дейін. Осыған дейін. Бірнеше фактілер болды. А сіздер бұны қадағалай алмай отырдыңыз да? Қадағалаймыз. Оны құзырлы органдармен бірлесе жұмыс жасаймыз. Яғни анықталған сәттен бастап фактілер бар, анықталды. Құзырлы органдармен жұмыс жасалды. Мемлекет бюджетіне қосымша резервтер түсті. А қазіргі уақытта осы электрондық ілеспе жүк құжатының арқасында бізде уже не пропускаем фактов дейді ғой, яғни мұндай жағдайлар енді болмайды. Бәрі электронды түрде. Егер де сіз электронды ілеспе жүк құжатын рәсімдейтін болсаңыз, оны тауар беруші рәсімдейді, тауар алушы оны қабылдамауға жағдайы бар, возможность, мүмкіндігі бар. Бұл жерде біз максималды түрде шекарадан заңсыз өтпеуді қамтамасыз етеміз. Осы бағдарламаның арқасында біз қазіргі уақытта азайтып жатырмыз. Шекарадан өткен әр тауарды сіздер бақылап қадағалап отырасыздар. Иә, әр шекарадан өткен тауарды соңғы алушыға дейін бәрін біз қадағалап шығамыз. Қадағалап отырасыз. Осы бағдарламаның арқасында. Мұны жүйенің өзі қадағалайды ғой. Жүйенің өзі қадағалайды. Иә. Енді қараңыз, жаңа сіз айттыңыз, кейде мынау компаниялар болды дедіңіз, иә? Жабылып қалған, банкрот болған, тағы да басқа. Сонда жүйе осындай компанияларды жібермеуге бір қандай да бір тетіктер қарастырылған ба жүйенің, мысалы? Не кедергі деймін да, ол жүйеге тіркеп қойып кез келген компанияны, мәселен, банкрот болған болсын, болса жұмыс істемейтін. Электрондық тауарлық ілеспе жүк құжатын өнім беруші рәсімдеген кезде, егер де өнім алушы оны растамайтын болса, шекара қызметі өткізбейді. А, өткізбейді? Өткізбейді. Өткізбейді. Иә. Өйткені ол жаңағы ілеспе жүк құжатты өзінде растамаса, ол расталмаған болып саналады. Сол үшін мұндай тауарды сіздер кіргізбейсіздер. Кіргізбейміз. Өйткені мысалы, жүк көлігі келген кезде біз одан электронды түрде көріп отырамыз. Егер ода жүк көлігі расталмаған болса, ол шекарадан өте алмайды. Аха. Енді қараңызшы, тағы бір лже транзит бізде болдырмаймыз. Болдырмайсыздар. Түсінікті. Осыған дейін білесіз, иә, бізде қағаз жүзінде болғанда кейбір фактор болатын, бірақ олар іс жүзінде құзырлы мемлекеттік органдармен табылып, әкімшілік немесе қылмыстық жауапкершілікке тартылады. А қазір біз электрондық жүйенің арқасында жалпы болдырмаймыз ондай фактілерді. Түсінікті. Сонда шекарадан өтпейді. Аха. Мысалы, шекарадан демек, иә, жаңағы сұраққа қайтып айналып келейік. Қазақстаннан жанар жағармай сыртқа шығып бара жатыр делік. Сіздер мұны электрондық жаңағы тауарға ілеспе құжат арқылы көріп отырасыздар. Әрине. Көріп отырасыздар. Яғни егер ол жанар жағармай өтетін болса біздің шекарадан, иә, мысалы көп көлемде, мәселен, ал бірақ бізде солтүстік өңірлерде, мына шекаралық аймақтарда осыған дейін министрліктің тарапынан қойылған шектеулер болды. Әрине, өтпейді. Өткізбеуге, өткізбеу бұл жаңағы шекара қызметінің сол жерде отырған азаматтардың құзыретіндегі мәселе, яғни. Егер ол өтіп кетіп жатса, демек сол жердегі азаматтардың жіберген қателігі деп қабылдау керек оны. Әрине. Дұрыс қой. Иә. Электрондық, жаңа сізге айтып кеттім ғой, егер де электронды ілеспе жүк құжаты болмаса, ол шекарадан өтпейді. Әрине, егер өтіп кеткен факты болса, егер ол тауар, яғни жанар жағармай
бізде рұқсат етілмеген болса экспортталуға, ол бізде программада сразу шығады жүйеде. Сол үшін ол программада шығатын болғандықтан ондай ақаулар қазіргі уақытта жоқ. Тамаша. Жақсы, өте жақсы мәлімет айттыңыз. Енді тағы бір сауал, е? Мысалы, осы уақытқа дейін біздің экономиканың мынау көлеңкелі тұсының бәрі ол осы шегара арқылы өтетін көптеген тауарлардың тіркелмей, салық төлемей өтуінің негізінде болатын. Әсіресе қордайға қатысты, е? Өзіңіз білесіз. Сіздердің жүйе осы қара нарықты, көлеңкелі нарықты тыюға мүмкіндік бере ала ма? Әр тауардың салығын алып отыруға сол шекарадан өткен? Әрине, бұрын барлығы қағаз жүзінде болғандықтан бізде последствия дейді ғой, болып кеткен нәрсенің біз зардабын шегетінбіз. Біреудің атына жазып алып келеді. Бір тауарды, бір белгілі бір тауарды, оның атына жазып алып келеді де, ертең біз ол кісіге хабарлама жібереміз, сіз атыңызға тауар алып келдіңіз, қосымша құн салығын төлейіңіз деп. Ол кісі бізге айтады, мен ешқандай тауар әкелген жоқпын. То есть уже последствия болып кетті. Болған нәрсе уже зардабын шегеді. Ол мен қатысым жоқ дейді де, құзырлы қызметтерге жазады. Құзырлы қызметтер өзінің жұмысын атқарады. А қазір бізде айтады ғой, предотвращение деп. То есть алдын аламыз. Яғни ол шекарадан растамағанша өнім алушы, ол өтпейді. Сол себептен, яғни біз ешқандай зардап шекпейміз. Яғни шекарадан өткен әр тауарға сіздер салық алып отырасыздар, оның бәрі тіркеледі. Тіркеледі. Қандай тауар өтті, қандай тауар өткен? Қандай тауар расталды, болды. Ол электронды қолтаңбамен расталғаннан кейін. Кімнен сұрау керек бұл тауардың? Оны білеміз. Өнім алушы электронды растады. Ертең біз оған айтамыз, хабарлама, егер ол заңмен белгіленген уақытта салығын төлемесе, есептік нысан тапсырмаса, біз ол кісіге хабарлама жібереміз. Сол хабарлама бойынша ол орындауға міндетті болады. Өйткені ол өзінің электрондық қолтаңбасымен сол алынған, импортталған тауарды растады. Есіз кого спросить дейді ғой орыстар. Кімнен сұрауға, иә. Түсінікті. Алып қосарыңыз бар ма? Иә, бухгалтерлер нені білу керек? Саламатсыздар ма? Көбінесе СНТ мен осы бухгалтерлер жұмыс жасайды, сондықтан біздің клубтың дайректіне көптеген сұрақтар келеді. Соның ең танымал сұрақтарын жазып келдім, соны сізге қойға рұқсат етіңіз. 14-24 бұйрығына сәйкес 1 сәуірден бастап 2023 жылдың қазіргі уақытта виртуалдық қоймада тауар қалдықтары болғанда виртуалды қоймаға жатпайтын тауарларды виртуалды қоймадан алып тастауға болады ма? Және де Евразия экономикалық одағын елдерінен импорттаған жағдайда виртуалды қоймаға тіркелмеуге болады ма? Қысқа нұсқа жауап берсеңіз, бір минут қана уақытымыз қалды. Виртуалды қоймадан тауар қалдықтан алып тастауға болады, егерде бұл тауар 1 сәуірден биылғы 2023 жылдың ілеспе құжаттарын рәсімдеуге, яғни қатарына кірмейтін болса, виртуалды қоймадан алып тастауға болады. Және де жалпы өз құрылымдық мәзірде виртуалды қойманы өшіріп тастауға болады. Түсінікті. Жоюға болады, иә? Жоюға болады, иә. Тағы да бір сұрақ. Соңғы сауал. СНТ растағаннан кейін, біздің бухгалтер сұрақ қойған, СНТ бастағаннан кейін СНТ өзгерту батырмасы жоғалып кетті дейді. Бұл жағдайда не істеуге болады? Бұл қателікті қалай? Егер де түзетілген тауарға ілеспе құжаты жазуға болады, егер де оның мәртебесі жіберілген, бірақ расталмаған болса, онда өзгертуге болады. Егер ол расталған болса, онда өзгерту мүмкін болмайды. Түсінікті. Көп рахмет, біраз мәлімет бердіңіз деп ойлаймын. Біздің толғандырған сұрақтардың барлығына жауап алдық. Рахмет. Көп рахмет сіздерге. Сіздеріңізге сәттілік. Ардақты ағайын, өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.